көктем келіп науырзайы туса да қыс қайтуға асығар емес қаламызда қалың қардың жауғанына екі тәулік болды соның салдарынан травматологиялық пунктке жүгінушілердің саны артты бүгінге дейін 29 адам адам көктайғақтан болған әртүрлі жарақаттар мен сынықтар бойынша алғашқы көмекке жүгінген ауа райының күрт өзгеруі салдарынан қаламызда көктайғақ орын алуда тиісінше жарақаттану деректері де көп тіркелуде қолайсыз ауа райында травматологиялық пунктке жүгінушілер саны көбейді өткен тәулікте көктайғақтан 29 адам алғашқы көмек алған күннің бірінші жартысында мұнда түрлі жарақаттары бар 30-ға жуық адам тіркелген дәрігерлердің айтуынша бұл әдеттегіден екі көп Зағалады, вот, много көктайғақтың салдарынан халық көп келіп жатыр 3 сағат ішінде 36 адам түсті оның 26-сы тайып құлап мертіксе 16 адамның қол аяғы сынған қалғаны әртүрлі деңгейдегі тұрмыстық жарақаттар сондықтан біз тұрғындардан әсіресе қарттардан арнайы қажетіліктер болмаса үйде отыруларын сұраймыз сондай ақ ауа райының қолайсыздығына байланысты жол көлік оқиғалары көп тіркелген бір тәулік ішінде қала бойынша төрт жол апаты болды семей қалалық полиция басқармасы көлік жүргізушілерінен жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтауды сұрайды при управлении транспортным средством соблюдать... көлік құралын басқару кезінде жылдамдық режимін сақтау жол метеорологиялық жағдайларын ескеру қажет құрметті жаяу жүргіншілер леттелмейтін жаяу жүргіншілер өткелінен өтер кезде алдымен көлік жүргізушілерінің сізге жол беретініне көз жеткізіңіз тоқтаңыз және осыдан кейін ғана өтіңіз құрметті жүргізушілер аса қажет болмаса елді мекендерден тыс жерлерге шықпауларыңызды сұраймыз полиция қызметкерлері автокөлік иелеріне жолда жүру кезінде өте мұқият болуға Қашықтықта жылдамдықты сақтауға кеңес береді көктайғаққа байланысты көлік жүретін жолда автомобильдердің тежегіші едәуір ұлғаяды сондықтан жаяу жүргіншілер белгіленген жолақта немесе бағдаршамның жасыл түсінде ғана жолдан өтуі керек шұғла сұлтанмахмұтова бақытгүл қазез әділжан бейсенғазинов семей телеарнасы